Армысыздар көз қарақты көрермен. Бүгінгі біздің қала тұрғындарына қояр сұрағымыз, Алматы қаласының атын өзгертсе, қалай атар едіңіз? Ешқандай өзгертпейтін едім. Өзгертпейсіз. Неге? Онсыз да көшелеріміздің аттары көп. Бұл жолы қаланың атын ауыстырса, вообще миымыз ашиды ғой. Алматы қаласының атын өзгертсе, қалай атар едіңіз? Ау? Алматы қаласының атын өзгертсе, қалай атар едіңіз? Братан, миымды ашытпаш, и так басымға атып жүр, балама атта алмай жүрмін. Айтпақшы, балама атын қалай қойсам болады? Дубай деп атар едім. Дубай? Мхм. Не үшін? Дубай ыстық қой, қар жаумайды. Ал мысалы ретінде Алматы қаласының атын Астана деп өзгертсе? Жоқ, керек емес. Не үшін? Астана суық қой. Алматы қаласының атын өзгертсе, сіз не деп атар едіңіз? Париж. Париж? Неге Париж? Себебі менің құрбыларым звондап сұраса, сен қайдасың, мен оларға жауап беремін. Мен Париждемін. Сіздің ұлтыңыз қандай сонда? Менің ұлтым қырғыз. Қырғыз. Yeah. Сіз қазақша өте қатты жақсы біледі екенсіз. Себебі мен Қазақстан Республикасының азаматымын. Алматы қаласында бәрі екі түрлі. Алматы қаласының атауының өзі екеу. Бірі Алматы болса, бірі Алмата. Көшелерінің өзінде де екі ат бар. Бірі қазақша, бірі орысша. Адамдары да екі ойлы. Бірі қалың киініп жүрсе, бірі жеңіл киінеді. Алматыда өзгермейтін тек бір ғана нәрсе бар. Ол әрине кептеліс. Абылайхан Қазыбекпен мін. Отыр. Опа. Студентсің ба? Жоқ. Студент болмағанмын да. Хуш. Е? Ой. Менің үш дипломым бар. Сенде бірде бір диплом жоқ па? Менде бірде бір диплом жоқ болса да, студент болмасам да мен банктің бастығым. Банктің бастығысың ба сен? Дұрыс, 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 дұрыс. Бағана 2000 теңге деп айтпадың ба? Ау. Әштеңе әші, өз өзім сөйлейтін әдеттерім бар еді. Әңгіме айтсаңшы? Әңгіме? Иә. Әңгіме керек па саған? Иә. Қазір. Жол қысқарсын деп жатқаным ба? Әңгімелердің тізімі. Қандай әңгіме керек, не керек деген сияқты. Таңдай тұр. Әртүрлі тақырып бар ғой. Машина туралы деген қандай? Машина жайлы енді бұл менің көлігім жайлы. Жүзге қанша жейді, қай жылғы деген сияқты. Машина жайлы әңгімелер ғой. Саясат туралы деген ше? Саясат деген шенеуніктер жамандау, даттау, мақтау, жоғарыдағы ағалар. Ойбай, анау бүйткен екен, анау бүйткен екен, сөйткен екен деген әңгімелер ғой. Өкпеленіш деген не ол? Өкпеленіш деген енді қазір жастардың бәрі бұзылып кеткен ғой. Иә. Әлеуметтік желілерде отырады, клубтардан шықпайды деген сондай азынаулық әңгімелер. Жеке өмір деген тақырып бар екен. Енді бұл енді жиі таңдалатын тақырып. Мысалы, әйелдер туралы, бала шағаны асырау, тағы басқа дүние, кредит, проблемалар ғой керек. Шытырман оқиғалар деген тақырып бар екен. О, шытырман оқиғалар. Ол мен басымнан өткен қызықты оқиғалар. Кино. Сосын ГАИ деп тұр. ГАИ? Оны ГАИ тоқтатқан кезде ғана айтамын. О, міне анекдот дейді. Анекдот айтпайыншы ма? Анекдот? Иә. Анекдоттардың тізімі. Қай тақырыпта керек? Аталар, қыздар, жастар, саясат. Бұлда анекдоттың да түр-түрі көп қой. Қыздар жайлы айтыңызшы, қыздар. Құдалар, той. Қыздар жайлы. Қыздар жайлы. Тыңда. Бір 8 рет тұрмысқа шыққан қыз, 9-шы рет тұрмысқа шығып бара жатып айтады дейді. Мен 3 жүріп бұзылып кетпесем болар еді деп. Қызықла. Сегізінші рет деп отыр ғой. Ай қатырасың, ай қатырасың, ай қатырасың. Сіз айтасыз ба бүгін? Жоқ, айна қарап айтып отырмын, өзіме қарап айтып отырмын да. Қатырам иә. 500. А? 500. Қалай 500? Қарсы анекдот. Мына қыздар жайлы. 500 теңге жаңағы. Обслуживаниесі бар, 10% деген сияқты. Нелері бар. Көрсін. 2000 теңгеліктер бар, айтайын ба? Жоқ, керек емес. Эй, жыртат деймін. Эй, күлесің. 10 теңгелігін айтайын ба? Басын жарып аласың, бәрін жарып аласың. Керек емес, эй, 10 теңге. Аман есен. 10 теңгелік әңгімеңді есіме түсіп кеткен да, просто. Ой, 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 айтайын, айтайын, айтайын. Керек емес қой.
Амурасын жедикши. Терме косуп берейин бе тегин? Терме тыңдайгы бир. Адам кешилер жел темелерде энди. Жылап калма энди. Чөрүш. Жылапсаң платочка бар, эки күчтөн кетет. Ой, давай, тадыр. Тай бир адам ала саламыз ғой. Ал мен апарып тастаң іш бірінші. Қазақ хандығының тұсында бөтеннің мүлкін бопсалап кетуді барымта деп атайтын. Ал қазіргінің барымтасы гоп-стоп. Гоп-стоп үлкен өнер. Кейбіреуі іспей алады, ал кейбіреуі асик пен жасик. Асик, бүгінше телефон жасайық. Любой адамдың жасап кетейікші. Жасасақ, кімдікін жасамақсың сен? Өтеді ол қазір адам. Любой адамдың жасаймыз, короче, бітесің. Телефон звондап алуға бола ма дейсің да? Жай мен алып қашып кетесің. Болды. Единицасы болмай қалса ше? Болады единица, бәрінде тариф қой. Иә, бірақ. Келе жатыр. Ассалаумағалейкум. Қайсыз? Звондасам бола ма? Ассалаумағалейкум. Өтініш бар. Алыңдар. Алло? Маған қалайсыз? Ау? Қарыштық. Жоқ, ана өтікті ұмытып кеттім өшіремді. Соны айта салайын деп едім. Ау? Я, өшіріп қойғыз ба? Болды, болды оны, жарайды оны, аха. Мәңіз. Рахмет аға. Асик, алып қашып кетпедім? Енді үлкен аға ғой, көріп тұрсың ғой. Тем болы экран сынып кеткен. Батарейкасы аз. Кімге звондадың сонда? Мама звондадым. Шынымен де ұмытып кеткен ғой, өтікті өшіремін деп. Сен не бір? Өзіңдікін звондай салуға болатын еді ғой. Менде тариф бітіп қалған. Біздің келесі кейіпкеріміз өзін ағылшынмын деп есептейді. Өйткені оның өзі де сүйікті командасы да Қайрат. Ал Қайрат командасы футбол ойнайды. Ал футболды ағылшындар шығарған. Қайрат, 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 жәңілме, қарсыласқа берме. Қалай атасың, есің дұрыс па? Тыныш. Неге ойықтап жатыр ол? Мен оны футболист қыламын деп жүрмін ғой. Сабақ қормай ма? Баламыз әлі үште ғой, қайдағы сабақ? Мен әлі бүктің баласымен жатыстым ба? Сен неге көңіл күйің жоқ? Бәден болып қаласың? Сен бүгін қандай күн екенін білесің бе? Бүгін полуфинал! Біле білсең, бүгін менің туған күнім. Қош! Полуфиналмен құрдасың ғана? Жұрттың күйеулері ұқсап, бір сыйлықты сыйлай алмадың ғой. Ой, сыйладым ғой мен саған? Не сыйладың, не? Қайраттың жеңісін сыйладың. Ол жеңіске сен түкте қатысың жоқ қой? Өй, біле білсең, жанкүйерлердің арасында ең қатты шулап айғайлаған мен тамағымды ауыртып. Содан соң олар жеңіп отырды. Сен осы отбасыңа қашан уақыт бөледі екенсің? Сен үшін үнемі бірінші орында қаңғыру, сосын барып футбол. Жоқ, бірінші футбол, сосын барып қаңғыру. Отбасың ше? Мен ше сонда? Ал отбасым ол бірінші орында. Қаз бірмей. Та-дам! Неткен әдемі гүлдер, неге мұнаның оны қызыл, біреуі ақ? Бұл да футбол командасы сияқты ғой. Оны ойыншы және бір қақпашы. Нау жаман қатты оны үйді. Нау варата өте күшті тұрады бар ғой. Жүрген жеріңде футболды қатыстырмасаң болмай ма осы? Тұра-тұр. Кәсі тағып. Та-дам! Торт! Бұл да футбол ма? Шаршаттың. Көңіл сыйса бәрі сият, бірақ мына бір бөлмелі пәтерде көңіл түгілі ине шаншар жер жоқ. Аш, бәрі. Тығыл, тығыл, тығыл.
Амансыңдар ма? Қалдарың қалай? Жақсы, өзіңіз қалайсыз? Жақсы. Сендердің қастарыңа квартирант бала алып келдім. Ой, апке өзім сыймай жатқан кезде қатырасызды. Келе берсін апке. Онсыз да екеуміз тұрып отырқ қой. Өздерің сияқты студент, тез тіл табысып кетесіңдер деп ойлаймын. Жарайды онда, мен кеттім. Жақсы, сау болыңыз. Қош келдің. Сен ваннаға жатасың. Ваннаға? Жө. Қалай сонда? Біз үшеуміз сиямыз ғой мына жерге. Біз үшеуміз біз. Біз маңбыз. Дұрыс па, Сартай? Дұрыс таймыз. Жоңғырлар қайдасың? Сен қорлан боласың. Кел, қош келдің. Жо, түсінбедім жігіттер. Біз шында көбейіп кеткен сияқтымыз. Қаншауымыз біз сонда? Алтау болдық. Алтау? Қалай мен түсініңіз? Мен тәтеге звондап айтама деймін. Е, то. Әпшеге звондама. Әпшеге звондама. Алтау болсақ та бәріміз сыйсақ болды ма сенің басыңа? Көңіл сыйса бәрі сияды. Бірақ алтау ала болса ауыздағы кетеді деген бар. Сондықтан мына жігіт кетсе біз бесеу қаламыз. Демек бесеу түгел болса төбедегі келеді. Е, мақал ол төртеу түгел болса. Мақалға бола бір досымды үйден қуып жібермейтін шығар ма азы? Сондықтан сен тез қайтсайшы. Қай жақтан келдің сол жаққа қарай без. Жо, жігіттер мен ақшасын төлеп қойдым ғой мына жердің. Қанша төледің? 60 мың. Оллох! Біз бесеуіміз 50 мың төлеп жатырмыз ғой, білесің ба сен соны? Жігіттер біз шынымен көп сияқтымыз. Дәл осыларыңды білу үшін тәте мені арнайы жіберген болатын. Мен қазір бәрін тәтеге звондап айтамын. Да. Бүгін келсеміз. Жарайды, келсек. Қалай келсеміз? Мен диванға жатамын. Ал сен ваннаға жатасың. Қалай сонда ваннаға жатамын? Ыстық су толтыра берші барып. Қарты бар үйдің қазынасы бар. Ал мынандай әжелері бар үйдің әңгімесі көп. Ой, өз іш пісіп кетті ғой, бір тойға бару керек еді. Соны мен соңғы рет қашан тойда болдыңдар? Самая вышка хит боп тұрғанда. Ояна Сәлиманың немересінің ана сүндет тойында ма? Иә. Жақсы өтті, керемет, бірақ ана той бастар жетпей қалғаны болмаса. А менде екеу. Сонда сен менің той бастарымды алып кеткенсің ба? Жоқ. Мен оны скриптониттің әніне билеп жеңіп алғам. Күләш, сен антрактан кейін жоқ болып кеттің ғой? Мен антрактан кейін кетіп қалып, класстастардың 40 жылдығына бардым. Ой, кім келді сонда класстастардың? Жұмахан ғана келді. Оны 40 жылдық демейді, оны свидание дейді. Мен кеткен соң той қалай болды? Ой, сен кеткен соң флешмоб биледік. Айтпақшы, мен тойды қалыңдықтың гүлін қағып алдым ғой. Е, сенің шалың бар ғой? Әй, ана келін баскетболда ойнайды ма? Қисық лақтырды ғой. Айдалада отырған мен қағып алдым. Сосын? Сосын мен де лақтырдым. Кім қағып алды? Мен ана көзді құралайдан атқан мергенмін ғой. Айдалада отырғанына отырып қалған қызымның алдына барып гүл топ ете қалды ғой. Әй, анау сол гүлді кім қағып алады, сол күйеуге шығады деген өтірік екен. Оны қайдан білесің? Сенің қызың осы 31-ші рет гүлді қағып алып отыр. Әй, осы тойда ана Шымән апа өлең айтты. Бірақ сол ер адам дейді. Еркек емес ол. Ер адам деймін. Қатын киімін киіп жүрген еркек еркек емес. Қош, оны мен бір бөлмеде киініп жүрмін ғой. Қазақта ауылдан адам көшкенмен адамнан ауыл көшпейді деген сөз бар. Мұның бірден бір дәлелі қаламқас. Не істеп жатсың сен? Машина алайын дегенім, машина қарап отырмын. Осы мен қазақтар түсінбеймін, бір нәрсе болса машина деп үйден бірінші машинаны қайтпекшісің? Үй бар ғой, тұрып-атырып қой. Әй, ол сенің жездеңнің үйі. Үйті ол сен әкпеңмен ажырасып кеткенде білесің бе, 2 жыл болған. Ну что? Басты қатырмашы. Машина қарап берші, мынау машина қалай ма? Мынау ма? Иә. Әдемі ғой. Аты қандай мынаның? Мисубиси. А? Звондап көрейікші қазір. Алло?
Е, мына орыс қой. Бір алу дегеннен орыс екен біліп қоймаған шығарсың, сөйлесеш қазақша. Алло, вы это русский, да? Нет, я кореец. Ойбай. Не болды? Я мына кореецпін дейді ғой, мен қазақша білмеймін ғой мен. Жарайды, интернетте не көп, машина көп қой, басқасына звонаш, басқасына звонаш. Басқасын көрші. Мен көрші. Аха, басын көрші. Алло? Да-да, я вас слушаю. Я мына сөйлесем мен. Орыс пекен? Орыс. Алло? А, здравствуйте. Мы хотели спросить, сколько стоит машина? Какая именно машина? Митсубиси. Митсубиси. Какой Митсубиси? Делиса, Делиса. А год какой? 2009, 2009. 2009, сколько стоит? Так, 1,5 миллиона. 1,5 миллион, дейді. Түспей ме екен, түссе қаз бар балып кетеді деш. Вы не упадете? Если упадете, мы сразу заберем. Нет, у нас цены закрепленные, это все-таки автосалон. Объем, сразу объем. А какой у вас объем? 2,3 литра. Екі, және үш дейді. Екі, екі сұрашы, екі, жүзге қанша жейді екен жүзге. А второй на 100 сколько кушает? А, вы имеете в виду расход. Приблизительно 10-11 литров. 10-11 дейді. Пневма, подвескасын сұрашы, пневма. Мен ондайды айтамаймын, өзің сұрашы. Пневма подвеска. Есть? А, нет, у нас только амортизаторы. Тек амортизатор дейді. Қоя сашы, неғымай қойсы. Ладно, тогда мы, если что, вам еще раз позвоним, хорошо? А, кстати, как вас зовут? Ғалымжан. А, сіз қазақсыз ба? Бүгінгі біздің сауалнамамыздың тақырыбы Алматы қаласында бір нәрсені өзгертер болса, сіз нені өзгертер едіңіз? Бұл туралы қала тұрғындарының пікірі қандай? Бірге анықтап көрейік. Алматы қаласында бір нәрсені өзгертер болса, сіз нені өзгертер едіңіз? Мен шымбұлақ салатын едім жаңадан. Шымбұлақ? Иә. Сонда сізге бір шымбұлақ жетпей жатыр ма? Біріншіден тыңда. Екіншіден ол шымбұлақ жаман қымбат. Бір арзандау шымбұлақ салу керек. Үшіншіден ол шымбұлақ суық. Бір жыллау жерге барып дұрыстау шымбұлақ салу керек. Неге? Енді рахат қой. Зато барып футболкамен шаңғы тебесін. Алматы қаласында бір нәрсені өзгертсе, сіз нені өзгертер едіңіз? Өзімді. Әйелім маған айтады, саған өзгеру керек деп. Ладно, оны кейін айтам. Алматыда фонтанды өзгерту керек. Фонтанды? Фонтан неге? Ол біздің қаламызға көрік беріп тұрған жоқ па ол? Жоқ, көрік беруіне беріп тұр ғой. Бірақ фонтан деген сөздің қазақшасын өзгерту керек. Әйтпесе шаптырма дейтін бір түрлі естілетін сияқты. Мен өзгертетін болсам, Алматының қақ ортасына Алматының символы есебінде дәу жаңғақ салатын едім. Алматының символы ол алма емес па? Қош, онда тиін неғып тұр. Америкадан Статуа Свободын әкеп Алматыға қоятын едім. Қалай сонда, ол мүмкін емес қой? Енді Назарбаев көшесінен де Эйфель башынан Парижден әкелген жоқ па? Байлық дегенде еске бірінші Альберт, Роберт және Тұңғышбай түседі. Тіпті Тұңғышбай сөзінде бай деген сөз бар. Үшіңіз? Не істеп отырсың деймін? Антистресс. Әлеке? О, Әлеке. Әлеке демеші мені? Азан шағарып қойған атым бар ғой Альберт деген. Айтсай сөйтіп. Мейлі, Альберт. Неге көңіл күйің жоқ сенің? Мен ішім пісті. Неге? Байқап отырсақ, жігіттер біз жасамаған нәрсе қалмапты. Бар нәрсені көріп қойғанбыз. Іштіме қызық емес болып кетті бар ма? Онда жасамаған нәрсемізді жасайық. Мысалы, не? Мысалға, газды суды пысылдатпай ашып көреміз ба? Астын тесіп па? Болмайды ғой. Онда бетейік. Кедейлер істейтін нәрсені істейік та. Вот демен кедейлер ештеңе істемейді. Олар сол үшін кедей. Дұрыс айтады. Олар істесе баяғыда біз сияқты байып кететін енді олар. Е? Шынымен де бәрін істеп тастаптық қой. Онда былай істейік жігіттер. Қаланың қақ ортасына ақын жазушының бір батырдың емес, бір болмаған бір тиіннің мүсінін қоя салайық.
Bu ondayı bar, ondayı jasak boğan. Koyş. Ondayı bol maşinacıları jasak boğan ya. Ondayı super ideye kimden miyine geldi gene, men kisiyahtı. Ha, onda bitik. Al-Farabi tağınğılı men. Встреча жүрек. Ишин соны видеоға түсіріп тарадай. Көрсетейін ба сол видеоны? Онда сіз қойған ба не? Сіз қойған. Қой, қой. Былай қыламыз ба? Жоқ, жоқ, онда тағы бір идея. Бетейік. Қалаға шығып, түнде жаман қыздарды қамшымен сабайық. Ұрайық. Ана екі алатыңыздар. Қай қос береді сәлден кейін саған соны. Ондай да бар ма не? Актуальный тема это. Боп қойды. Онда бәрін істеп қойған. Өзіміз істемеген нәрсені істейміз ба? Мысалға. Пара алмай қоямыз ба? Байлап. Болмайды, болмайды. Пара алмасам жүрегім ауырады. Онда ешкім істемеген болса, ештеңе істемей ақ қояйық жігіттер. О, осы істейікші. Осы істейікші. Ештеңе істемей. Нарды да ойнамай ақ қояйықшы. Е. Отыршы. Отырайықшы. Кетейікші. Кетпеші, отыршы. Ештеңе істемейші. Істемейміз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Жоқ, өзім ұстап тұрам. Жалпы Алматы қаласында бір нәрсені өзгертерсе, сіз нені өзгертер едіңіз? Алматының ауа райын. Ауа райын? Қалай сонда? Или өзгертпейтін едім. Өзгертесіз ба, жоқ әлде өзгертпейсіз ба? Өзгертемін ау, или өзгертпеймін. Сізді түсінбедім, сіз неменеге мұң құбылып тұрсыз? Алматының погодасы мұң құбылады ғой. Камераға түсіріп жатсың ба? Телевизордан көрсетемін. Алматы қаласында бір нәрсені өзгертсе, сіз нені өзгертер едіңіз? Алматыда ма? Лампочкалары бар ғой, жанып тұрған. Сол лампочкалардың бәрін өзгерту керек. Өзгертпеу керек, бәрін алып тастау керек. Түнде ұйықтап отсаң, көзіңе шағылысып, жарық түсіп, нервіңді бір ұйықтай алмаймын ғой. Сосын киімімді өзгерту керек болып жүр мен. Біраз болды осымен жүрген. Негізі соңғы жылдары өзгеріп кеттім мен. Бұрын бұндай емес едім ше. Елтенге берші. Алматы қаласында бір нәрсені өзгертсе, сіз нені өзгертер едіңіз? Алматыда ма? Иә. Yeah. Ой, ештен өзгертпейтін едім. Алматы күшті ғой. Бірақ пробкасын, кейбір жолдарын, сосын ауа райын, сосын камералар көп, ана адам сияқты жүре алмайсың бар ғой. Иә, бопты, бопты. Рахмет жарайды. Жақсы, рахмет ана. Бәрі жақсы деген жерді қалдырайық, қағын қырып тастайық, керекміз. Ерінбеген етікші, ал ұялмаған әнші болады. Ал мүлде ұялмаса, арбатқа барып ән айтады. Қыдырып бір профессор алдымнан шыға келді жүгіріп, сен қалмасаң болмайды, саған көңілім толмайды деді маған сол ағай. Енді ауылға бармаймын, жазда бабамның ауылына барып едім қыдырып, шұңқыр шұңқыр жолымен шаршап кеттім жүгіріп, жөндемеген кім екен, жасамаған кім екен, сол ауылдың әкімі профессордың ұлы екен. Енді ауылға бармаймын,